Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Сіздермен бүгін ХБЖ халықаралық біріктер жүйесін өтеміз. ХБЖ дегеніміз бір киімнің бір не сияқты айтып тұр енді, синтетика деген сияқты, ХБЖ деген сияқты бір киімнің бір качество сияқты айтып тұр. ХБЖ дегеніміз ол, егер аббревиатурасын ашсақ, халықаралық бірліктер жүйесі, ХБЖ. Яғни бұл сөз өлшем бірліктер халықаралық бірліктер жүйесі. Бірліктер. Яғни өлшем бірліктер бар ғой, соның именно бір өлшем бірліктің бір мәнін алып, осы біздегі ХБЖ-дағы қолданылатын мән деп көрсетеді. Например, километр бар, метр бар, сантиметр бар, миллиметр бар, микрометр бар, нанометр бар, анау көп деген метрлер бар да жалпы, и километр бар деген сияқты. Но именно барлығының окончаниясы не? Метр. Километр. Значит, тіркес сөзі кило, основной өлшем бірлік метр. Яғни бұдан нені түсінуге болады? Что основной неміз ол бізде километрдағы, яғни метр, да? Бірақ ондай не всегда олай жүре береді. Например, килограмм. Грамм бар, миллиграмм бар, тонна бар, центнер бар, килограмм бар деген сияқты. Но именно килограмм ол ХБЖ-дағы өлшем бірлік, который массаны өлшейтін. Сонда, получается, бұдан не түсінуге болады? Егер де біз есепті шығарғымыз келсе, есептегі бүкіл нәрсе өзінің ретімен дұрыс анықталғанын қаласақ, біз ХБЖ-ны сақтау керекпіз. И ХБЖ бойынша әр шаманың өзінің өлшем бірлігі бар. Физиканың тақырыптарын ертең өтіп бастаған кезде, каждый тақырыпта, каждый шаманың өлшем бірлігін обязательно сіздерге айтып отырамын. Например, күш, ньютон деген сияқты, да? Үдеу, метр секунд квадрат, энергия, джоуль деген сияқты, әрбір шаманың өзінің өлшем бірлігін айтып отыратын боламын. Хорошо? Масса килограмм, ұзындық метр, уақыт секунд, ток күші ампер, термодинамикалық температура кельвин и зат мөлшері моль. Осы біздегі жаңағы өлшем бірліктер, которые әрбір шамаға лайықты демек арналған деге, то есть әрбір шамаға арналған өзінің өлшем бірлігі бар. И соның барлығын жинақталған жерін біз ХБЖ деп айтамыз. Жалғастырайық. Уақыт, яғни секундомермен өлшейтін интервалдарды біз уақыт деп атаймыз. И сол уақыттың өзінің несі бар? Өлшем бірлігі бар да. Ол ХБЖ бойынша секунд. Секунд. И егер де бізге оған сәйкес басқаша өлшем бірліктер келсе, біз оны секундқа келтіре алу керекпіз. Яғни, 1 миллисекунд. Миллисекунд дегеніміз мыңнан 1 секунд деген мағынаны білдіреді. То есть, мың общий секунд бар, общий мың секунд бар, и соның біреуі деген сияқты. То есть, общий мың деген количество бар, соның біреуі. Мыңнан 1 дегеніміз, ол 1 миллисекунд береді. Или же 0,001 секунд. Или же оның -3 дәрежесі секунд деген мағынаны білдіреді. Дальше, 1 минут. 1 минутта 60 секунд бар. 1 сағатта 60 именно минут бар, а әр минутында 60 секундтан бар. Значит, 60-ты 60-қа көбейтеміз, 3600 секунд болады. Бір тәулікте 24 сағат бар. 24 сағаттың каждый сағатында 24 көбейту 60 минут бар. Минуттың каждый минутында, 60 минуттың каждый минутында 60 секундтан бар. И сонда получается біздегі бір тәуліктегі секунд ол 24 көбейту 60 көбейту 60 деген сияқты. Давайте для себя көре салайық. 24 көбейту 60 қанша болатын? 86.400. Сонда 86.400 секунд бар екен бізде бір тәулікте. Яғни 24 сағатта. И тура солай бір аптада бізде 7 тәулік бар. 7 тәуліктің каждыйында бізде неден бар? 24 сағаттан бар. Или же могу же я сразу, да, на 7 дегенге сразу 86.400-ді көбейте салуға. Да? Потому что 7 тәулік бар, и каждый тәулігі ол 86.400 секунд деген сияқты. И сол кезде 7-ні көбейтеміз 86.400-ге, 604.800 болады. 604.800 болады. Енді ондай дәрежеде уақыттарды айтпайды, конечно же, да? Осындай жағдайдағыдай. Бірақ біз главное оны не істеу керекпіз? Келтіре алу керекпіз.
бір айды по умолчанию 30 күн деп алады, и бір жылды по умолчанию 365 күн деп алады. Или же тәулік, я? Т деп қойсаң, или же тәулік. Яғни осындай кішігірім уақытқа қатысты ақпарат. Бірақ главный өлшем бірлігі секунд екенін ұмытпайық. Келесі ұзындық. Ұзындық бізде метрмен өлшенеді. И бізде 1 километр бар. 1 километрде оның 3 дәрежесі метр бар. То есть 1 километр оның 3 дәрежесі метр. Почему? Потому что километр метрдан 1000 есе көп. Сондықтан да мен километрмен берілген шамаларды көрсем, алып тастап, орнына не қоям? 1000 метр қоям. А енді наоборот, 1 метр болса, ол 1 бөлінген оның 3 дәрежесі километр бар. Уже наоборот, метр болса, мен оны уже 1000-ға бөлу керекпін, чтобы километрді анықтау үшін. Өйткені 1 метрде менде 1000-нан 1 не бар? Километр бар. Сондықтан да мен 1 метрден километрді шығару үшін 1000-ға бөлу керекпін. 1 дециметр. Ол дециметр метрдан кіші шама. И оны біз оның -1 дәрежесі метр деп аламыз. То есть, любой берілген дециметрді 10-ға бөлетін болсақ, бізде не шығады? Сәйкесінше метрдің мәні шығады. Например, 20 дециметр десе, мен бұны 10-ға бөліп тастау арқылы 2 метр бар деп айта аламын. Жақсы? 1 сантиметр. Оның -2 дәрежесі метр. То есть, менде 100 сантиметр болса, мен бұны 100-ге бөлем. Неге? Өйткені оның -2 дәрежесі дегеніміз, ол 100 есе кіші деген мағына білдіреді. Сондықтан да любой сантиметрді метрге айналдыру үшін 100-ге бөлем. Сол кезде 1 метр шығар. Яғни көрдіңіздер ма? Дециметр метрге айналу үшін 10-ға бөлінеді. Сантиметр метрге айналу үшін 100-ге бөлінеді. И 1 миллиметрда бізде оның -3 дәрежесі метр бар. Яғни -3 дегеніміз 1000 есе миллиметр метрдан 1000 есе кішкентай деген сияқты. И сонда бізде, например, 250 миллиметр болса, мен келемді бұны 1000-ға бөлем. Сол кезде менде 0,25 метр болады. Сонда миллиметрлік шаманы метрлік шамаға айналдыру үшін 1000-ға бөлу керекпіз. Сонда получается 1 километрде 1000 метр бар. Километр ең үлкен болғаннан кейін ода 1000 метр бар. 1 дециметр оның -1 дәрежесі метр, или же 0,1 метр десек болады. Оның -2 дәрежесі метр, ол 1 сантиметр, оны біз 0,01 метр десек болады. И 1 миллиметр, ол бізде оның -3 дәрежесі, и 0,001 метр деп алуға болады екен осыларды. Енді бір байқасаңыздар, кило, мили деген нәрселер часто кездеседі. Олар өлшем бірліктің тіркестері. Кило, мили, санти, деци деген сияқтылар. И ол тіркестердің жалпы несі бар? Өзіндік таблицасы бар. Мысалға, тера, гига, мега, кило дегендеріміз, олар үлкен масштабтағы өлшем бірліктерге қосылатын тіркестер. То есть, мысалға мен мега десем, оның есе үлкен екенін көрсетіп отырмын да. Мысалға 1 мегатонна или 1 мегаджоуль деген сияқты да, 1 гиганьютон деген сияқты да. Оны істеп жатыр, мен өлшем бірліктің үлкендігін көрсетіп отыр. И получается, ол жерде менде не болады? Оның +9 плюс, яғни плюс дәрежелер болады. Гига, давайте мен маңыздыларын округляйтем. Оның 9 дәрежесі. Жазамыз. Осы мен округляйт еткендерді жазамыз. Мега, оның 6 дәрежесі. Кило, оның 3 дәрежесі. Жаттау керекпіз. Жаттап аламыз. Гига, мега, кило, оның 9, оның 6, оның 3 дәрежелері деп. Одан кейін келесі керек милидан басайық. Деци, санти дегендер керек емес. Олар тек қана ұзындыққа ғана қолданылады. Басқа өлшемдіктерге олар қолданылмайды. Сондықтан жаттау керек болғанымыз бізде мили, оның -3 дәрежесі, микро, оның -6 дәрежесі, нано, оның -9 дәрежесі, и пико, оның -12 дәрежесі. Мен осы жетеуін чисто ободда кездескеннен кейін сіздер осыларды жаттап алу керексіздер деп сіздерге тапсырам.
гига, мега, кило осындай оның дәрежелері. Гига оның 9, мега оның 6, кило оның 3. Милли оның минус 3 дәрежесі, микро оның минус 6 дәрежесі, нано оның минус 9 дәрежесі, және пико оның минус 12 дәрежесі. Жақсы? Осы біздегі ХБЖ-дағы өлшем бірліктер. Түсіндіре алдым деп ойлаймын. Мына списокты обязательно жетеуін жаттап алу керекпіз. Тапсырма сіздерге.